Бүгін Алматыдағы Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университетінің қабырғасында мемориалды даңқ тақтасы ашылды. Ескерткіш тақтаға елбасына күн туған заманда оқуын оққа айырбастап, аталмыш оқу орнынан майданға аттанған ерлердің есімдері жазылған. Кешегі қаралы кезеңде қара шаңырақтың қабырғасынан қан майданға 200 студент, 22 оқытушы аттанған. Олардың алтауы Кеңес одағының батыры атанған. Елімізді жаудан қорғау үшін жастығын қиған жандардың жанкешті ерліктері бүгінгі жас ұрпақ үшін үлгі өнеге. Шара барысында соғыс ардагерлеріне арнайы медальдер табыс етіліп, ерекше құрмет көрсетілді. Бұл мемориалдың маңызы өте күшті. Жастар осылай етіп үйретуіміз керек. Соның арқасында жастар үлкен аталарының, әкелерінің ерліктерін үйреніп, соны құттықтап, соның арқасында өздері өсіп жетіледі.